Айқын Төлепбергеннен устрица жеуді үйреніп жатырмын. Қалай? Бір устрица аттым саған. Короче, мынаны бүйтеміз. Бірінші мынаны, устрицаны мына ракушкасын бөліп аламыз. Енді, короче, лимон аламыз. Мына лимонды ал. Лимонды қосамыз ішіне. Бұл устрица, кстати, жартылай тірі болуы мүмкін әлі. А, мәссаған. Иә, сондай бір ол асқазанға өте пайдалы, асқазан мен кишечникті тазалайды. Бизнес по-казахски қытайға дайындалып жатырмын. Так, мына, кстати, хорошая идея, кстати. Мына соус қосамыз еще, бұл сосын әдемі болады қазір. Соус қосамыз. И бүйтесің. Енді бұны шайнамайсың. Аузыңа саласың да, тірідей жұта саласың ары қарай. Жұта саласың. Ну, кішкене аузын сілтей, жұта саласың. Кейбіреулер шайнайды, бірақ енді негізі дұрыс шайнамау керек. Бұл жерде жұта саласың. Болады екен. Давай. Жұта сал, асқазан тазалайды, ничего. Бірақ бір үйреніп алсаң, бітті, потом жей бересің. Бірақ күшті екен. Болды. Күшті екен, тіпті. 1000 доллар тұра ма біреусі? Жоқ, бұл жерде 3000 теңге тұр. А, 3000 теңге. А, нормально екен.